Сәлеметсіздерме, құрметті әріптестер және оқушылар. Соңғы жылдары олимпиадада 9-шы сыныптың республикалық облыстық кезеңдерінде және 10-шы сыныптың облыстық республикалық кезеңінде 11-шы сыныптың аудандық облыстық республикалық кезеңдерінде кристалдық торға байланысты есептер жиі кездесіп жүр. Енді кім олимпиадаға оқушы дайындап жүр? Немесе кім олимпиадаға қатысып жүр? Оқушылар өздеріңіз тенденцияны байқаған шығарсыздар. 2020 жылдан бері олимпиаданың форматы өп қатты өзгеріске ұшырады. Оған дейінгі олимпиада есептерінің жалпы шығару жолы алдыңғы жылдарға қатты ұқсас болса, енді сол 2020-дан бастап олимпиада есептерінің құрылымы, онда келетін есептердің форматы, түрлері өп қатты өзгеріске ұшырады. Оны өздеріңізде де байқаған боларсыздар. Біз соның бүгін бір есебін қарастыратын боламыз. Бұл кристалдық торға байланысты есептер. Енді арамызда 9-шы сыныптың оқушылары да болуы мүмкін, сондықтан да арамыз сәл түсіністік танытып күте тұрыңыздар. Біз кішігірім шолу жасап шығайық негізгі мектеп бағдарламасындағы теориялық мәліметтерге. Жалпы өздеріңіз жақсы білесіздер, периодтық кестедегі элементтерді біз үш үлкен топқа бөлеміз, металдар, бейметалдар және инертті газдар деп. Енді металдар біз айттық тыныштық күйге көшу үшін электрондары не істейді? Береді, бейметалдар электронды алады, инертті газдар бермейді де алмайды да дедік. Осылайша бізде металдар, бейметалдар, инертті газдар шығады. Енді осы металдар, бейметалдар өзара не істейді? Байланысады. Енді өздеріңіз жақсы білесіздер, байланыстың үш түрі бар. Егер де таза металдардан тұрса, ол қандай байланыс болады? Металдық байланыс болады, металдардың арасындағы. Ал метал мен бейметалдан тұрса, ол не болады? Иондық болады. Иондық. Ал бейметалдан ғана тұрса, ковалентті. Әртүрлі бейметал болса, полюсті, бірдей болса, полюссіз. Мысалы ретінде алатын болсақ, натрий хлоридін алсақ, бұл натрий метал, хлор бейметал, бұл қандай байланысқа жатады? Иондық байланысқа жатады. Ал егер де мысалы, жай ғана біз натрийдің өзін алатын болсақ, бұл не болады? Металдық болады. Ал егер хлордың өзін алатын болсақ, бұл ковалентті болады. Енді бірдей бейметалдан болғаннан ковалентті полюсті болады. Ал егер ашық хлорды алатын болсақ, бұл әртүрлі бейметал, ковалентті мынауымыз полюсті, ал хлор екі ковалентті не болады? Полюссіз болады. Сіздер бұны химия курсынан, мектеп бағдарламасынан жақсы білесіздер. Екінші назар аударатын нәрсе бұл кристалдық тордың түрлері. Мектеп бағдарламасында жалпы 4 түрлі кристалдық тор түрін қарастырамыз. Жалпы өз 4 түрлі кристалдық тор бар. Ол металдық байланыспен түзілген қосылыстар металдық кристалдық тор түзеді, иондық байланыспен түзілген заттар иондық кристалдық тор түзеді, ал ковалентті байланыспен түзілген заттар бір мезетте атомдық және не түзе алады? Молекулалық кристалдық тор түзе алады. Бұл ретте назар аударсаңыздар, балқу қайнау температурасы ең жоғары бұл әрине атомдық кристалдық тордың еншісіне тиесілі. Әрі қарай тағы назар аударатын нәрсе бұл металдық кристалдық тор туралы. Өздеріңіз жақсы білесіздер, металдық кристалдық тордың мектеп бағдарламасында үш түрін қарастырады. Мынау таблицамен ОБТ-ға дайындалған болсаңыздар жақсы таныс шығарсыздар. Металдық кристалдық тордың үш түрі бар: көлемді орталықтанған, бүйірлі орталықтанған және гексагональді. Көптық көлемді орталықтанған, бұған көбіне сілтілік металдар жатады, олардың беріктігі төмен, балқу температурасы не болады? Төмен болып келеді. Сондықтан да мысалы сілтілік натрий сияқты металдарды пышақпен кесуге болатын өздеріңіз жақсы білетін шығарсыздар. Енді көптық бүйірлі орталықтанған, бұлардың иілгіштігі жоғары, мысалы алюминий, алтын сияқты металдарды оңай иуге, майыстыруға болады. Ал енді гексагональды кристалдық тордың иілгіштігі не болып келеді? Төмен болып келеді. Жалпы осымен 9-шы сыныпта кристалдық торға, 10-шы сыныпта байланысқа қатысты теориялық мәлімет осымен обычный мектеп бағдарламасында көп оқушылармен аяқталып жатады. Әрине, олимпиадаға қатысу үшін бұл ақпараттарды біліп қою жеткіліксіз. Әрі қарай кристалдарды одан әрі тереңірек білу қажет. Енді біз жалпы олимпиадада келетін есептерді шығару үшін кристалдар туралы тағы нені білу керек? Соған тоқталып шығайын. Енді кристалдық торларды жалпылама екіге бөлуге болады: алып және молекулалық. Енді алып кристалдық тор дегеніміз не? Мысалы, біз жаңа кристалдық тордың 4 түрімен таныстық. Бірінші металдық,
иондық, атомдық және молекулалық. Енді молекулалық кристалдық тор ол молекулалық түріне жатады. Енді алып кристалдық торға ол атомдық жатады, металдық жатады және иондық жатады. Енді алып кристалдық тор мен молекулалық кристалдық тордың айырмашылығы неде? Давайте енді мен сіздерге қарапайым түсінікті болу үшін біз екі қосылысты ала салайық. Мысалы, көмір қышқыл газы және алайық мысалы натрий хлоридін. Өздеріңіз жақсы білетін натрий хлоридін. Ас тұзын. Егер біз ас тұзын қарастыратын болсақ, натрий хлориді. Үйде біз ас тұзын күнделікті көреміз, ол ас тұзы, назар аударсаңыздар, тек қана бір натрий мен бір хлордан тұрмайды. Ол миллиондаған натрий мен миллиондаған хлордан тұрады. Бірақ олардың қатынасы не? Бірдің бірге қатынасындай. Олай болатын болса, бізде алып кристалдық тордың біз формуласын жазғанда біз оның сапалық құрамын көрсетеміз. Сапалық құрамы деген құрамына қандай элементтер кіретінін көрсетеміз. Ал және олардың ең кіші бүтін қатынасын көрсетеміз. Ең кіші бүтін қатынасы. Ең кіші бүтін қатынасы. Ал егер де біз молекулалық кристалдық тор жасап, оның біз сандық құрамын көрсетеміз. Яғни құрамына қанша элемент кіретін және сапалық құрамын көрсетеміз. Яғни біз CO2-ні алатын болсақ, бәрі бір көміртекке әрқашан екі оттегі сәйкес келеді. Яғни көмір қышқыл газы оны мысалы адам бөліп шығарсын немесе көмір жанғанда түсінсін, бәрібір көмір қышқыл газы CO2 күйінде қалады. Ал натрий хлориді кристалдық тордың пішіні үлкен болса, көлемі неғұрлым мөлшері үлкен болған сайын натрий мен хлордың саны да не істей береді? Арта береді. Енді мектеп олимпиадада сіздерде әрине келетін кристалдық торлар осы алып кристалдық торлар. Ал молекулалық кристалдық торлардың геометриясы түрінде Гиллеспи әдісі сияқты олардың геометриясын сұрауы мүмкін. Ал алып кристалдық торларды келетін көбіне қазіргі таңда келіп жүрген бұлар осы есептер осы алып кристалдық торға байланысты. Енді молекулалық кристалдық торды геометрия тақырыбында, біз молекулалардың геометриясы тақырыбында тереңірек қарастырған болатынбыз. Енді біз алып кристалдық торға тереңірек қарастырайық. Давайте енді негізгі ұғымдарға тоқталсақ. Енді мында бізде кристалдық тор, бұл енді кристалдық торды алатын болсақ, бұл шексіз үлкен кристалдық тор қайталанып не істей береді? Қайталанып кете береді. Ең кіші қайталанатын бөлігін біз элементар ұяшық дейміз. Енді давайте мына үлкен кристалдық торға қарайық. Мына үлкен кристалдық торға. Әріптестер көрініп тұр ма? Оқушылар? Иә, көрініп тұр. Үлкен кристалдық торға қарайтын болсақ, міне мынау, именно мына мынау 4-1. Міне мен қазір қоршап көрсетіп отқан 4-1. Осы не істейді? Қайталанады. Көрдіңіздер ма? Мынаны бір деп алатын болсақ, ол мына жерге қойсаң да дәлі сол қайталанады. Былай да қойсаң, былай да астына қарай кетсең де, мына солға қарай, оңға қарай. В общем, қаяққа қарай қайталансаң да осы бір куб қайталана береді. Осы қайталана беретін ең кішкентай бөлшекті біз элементар ұяшық деп айтамыз. Бұл түсінікті ма? Элементар ұяшық не екен? Түйін дегеніміз, міне мынау ол төбелері. Міне мынауымыз біздің түйіндеріміз болады. Міне мынау тұрған әрбір қиылысқан жерлерінде бізде нелер тұр ғой, бөлшектер. Бұлар енді біз атомдар деп қарастырайық. Ағай, элемера деген... Ау? Ағай, элемера деген адам өшірсінші звугын, потому что сізбен жағаласып даусыңыз дұрыс естілмей жатыр. Элемера кім ол, элемера деген? Элемера Амангелді деген. Әлі өшірмеді, сізбен бағанда мер жағаласып жатыр. Қазір. А, все өшірді, е? Сонымен? Рахмет. Иә, түйіндерінде не істейді? Түйіндерінде бізде не орналасып тұр? Осы түйіндері, міне мына орналасып тұрған мен қызылмен бояп жатқандарым, осы біздің түйіндеріміз. Оқушылар сонда олимпиададан жақсы нәтиже көрсету үшін сіздер әрине мектеп бағдарламасында геометрия курс, химия курсымен қатар математика курсынан да өте жақсы болуларыңыз керек. Осы ретте маған мұғалімдер көбіне сұрап жатады, олимпиадада мысалы 7-6 сыныпта оқушы таңдағанда неге назар аудару керек деп. Ол кезде әрине химияны әлі оқымаған, сондықтан да оның химиясын тексеріп, іріктеу жасай алмайсыз, негізі математикаға арқа сүйеу керек. Егер 6-7 сыныпта оқушының математикалық сауаттылығы жоғары болса, яғни логикасы мықты болса, онда химиядан олимпиадаға дайындауға алуға болады. Енді келесі назар аударатын нәрсе бұл қыры. Қыры дегеніміз ол міне мынау. Мыналар.
Давайте біз мынаны алайық, міне мынан А, Б деп белгілейтін болсақ, міне мынауымыз қыры болады. Түсінді ғой? Ал мыналарымыз төбелері болады. Мынау әдені төбесі. Ал мынауымыз қыры. Яғни кез келген жақтары міне мыналар қыры. Енді бұл түсінікті деген ойдамын. Ал енді тағы бір түсінік бар, ол жағы деген. Жақ деген міне мынау төртеуінің қосындысы, міне мынау біздің жағы болады. Түсінді ма? Міне давайте мен бояп көрсетейін. Міне мынауымыз біздің жағымыз. Осы негізгі төрт ұғым түсінікті ма? Элементар ұяшық деген мынаның бәрі осы N рет қайталанады. Ал элементар ұяшықта мынау қызылмен бояп қойып жатқандарым бұл төбелері, мынауымыз қыры, ал мынау целиком, міне мынау да, мынау да олардың несі болады? Жағы болады. Сұрақ бар ма? Ажату түсінікті ма? Түсінікті ағай. Қазір бұл бізге керек болады. Бұны мен жайдан жай айтып жатқан жоқ, мен енді бұны может геометрия курсынан да жақсы білетін шығарсыздар. Енді элементар ұяшықтың бірнеше сипаттамасы бар. Бірінші, әрине бұл енді геометрия болғаннан кейін олардың бұрышы бар. Екінші, белгілі бір әрбір ненің қырының несі бар? Ұзындығы бар. Міне мынау. Егер де біз міне мынау нүктені алатын болсақ, мына нүктені алатын болсақ, міне мынаның ұзындығы бар. Оны сәйкесінше A, B, C деп алып тұрмыз. Және мында не бар? Альфа, бета және гамма деген нелер бар? Бұрыш. Бұрыштар бар. Осылайша біз кез келген элементар ұяшықты осы негізгі параметрлері деп айтады. Оларды осы А арқылы сипаттаймыз ұзындығы, одан кейін тағы да назар аударатын нәрсе тығыздығы, одан кейін олардың бұрышы. Енді осы байланыс бұрышына, бұрышқа және ұзындығына байланысты бізде жалпы Браве торлары бар. Қазіргі таңда бұл енді торлардың саны көбірек, негізі 14 ерекше симметрияға бөлген, қазіргі таңда жаңылмасам 20 симметрияға дейін бөледі бұларды. Браве 1848 жылы бұл француз физигі любой кристалдық торларды 7 түрге бөлуге болатынын қарастырған, яғни 7 элементар ұяшыққа. Ол неге негізделген? Ол әрине А, Б, С-ның ұзындығына және альфа, бета, гамманың бұрышына байланысты жалпы 7 түрлі кристалдық тордың элементар ұяшығын анықтаған. Енді біз әрқайсысына жеке-жеке тоқталып шығайық. Бірінші бұл кубтық. Кубтықта назар аударсаңыздар, А, Б, С өзара не? Тең. Және альфа, бета, гаммада 90 градусқа тең. Яғни бұл деп отырғанымыз сонда куб қой. Кубта өздеріңіз жақсы білесіздер, егер кубтың көлемін табатын болсақ, не қалай табамыз? Кубтың көлемі неге тең? А, Б, С. Енді біздің жағдайымызда А, Б, С өзара тең екенін білсек, А не болады? Куб болады. А куб болады. Әрі қарай, егер де мысалы мынау жағы болса, бұның ауданы қанша болады? Аудан қалай табамыз? С тең. Иә. Yeah. Бәрін көбейтеді. А көбейту Б. Дұрыс айтады. Мынау А болса, мынауымыз Б болса, ол кезде А көбейту не болады? Б болады. Яғни көріп отырсаңыздар, уже химияның о республикалық этаптарында, облыстық этаптарында уже химия біртіндеп математика мен физикаға жақындай түседі. Әрі қарай кеттік. Екінші тетрагональді. Тетрагональдта А мен Б 90 градусқа теңді, С уже 90-ға, бізде А мен Б өзара теңді, С уже тең емес. Көріңіздер ма, уже биіктігі бізде сәл ұзынырақ. Бізде альфа, бета, гамма уже 90 градусқа тең. Келесі, ромбтық, немесе оны орта ромбтық дейді, онда барлығы тең емес, ал бұрыштары альфа, бета, гамма 90 градусқа тең. Келесі, бізде тригональді. Мында тригональді, мен орысшаны аудармаппын, тригональді. А, Б, С, мында альфа, бета, гамма 90-ға уже не? Тең емес. Келесі, моноклиндер. Моноклинді, в общем, әртестер, көріп отырғандарыңыздай, мен енді бәрін сіздерге көріп тұрған нәрсені оқып жатпай қояйын. Жалпы А, Б, С-ның және альфа, бета, гамманың параметрлеріне байланысты бізде 7 түрлі тор бар. Сонымен бірінші кубтық, тетрагональді, ромбтық, тригональді, моноклинді және триклинді, гексагональді. Осы 7 түрі бар. Енді бұлардағы альфа, бета, гаммалардың нелерін жатқа білудің қажеті жоқ. Бірақ енді мектеп бағдарламасында олимпиадада кездесетін кристалдық ұяшықтың түрі бұл кубты. Енді кубты кристалдық тордың өзін үшке бөліп қарастыруға болады. Бірінші қарапайым, екінші көлемді орталықтанған, үшінші
бүйірлі орталықтанған. Енді бұлардың айырмашылығы неде? Қарапайымда назар аударсаңыздар, бізде не? Атомдар тек қана неде орналасқан? Түйіндерінде орналасқан. Көрдіңіздер ма? Ал енді көлемді орталықтанған деген, бізде атомдар түйіндерінде де орналасқан, және не ортасында орналасқан. Яғни мынау элементар ұяшықтың ортасында орналасқан. Ал енді бүйірлі орталықтанған деген сөз түйіндерінде орналасқан, және жаңағы не бүйірлерінде, яғни біз жағы дедік қой, жақтарында орналасқан. Көрдіңіздер ме атомдар? Осылайша үш түрі бар. Бұл үш түріне байланысты қазір есептердің түрлері де әртүрлі болады. Ең бірінші назар аударатын сұрақ, есептерде келетін сұрақ, бұл координациялық сан. Оқушылар, координациялық санды валенттілікпен шатастыруға болмай. Сіздер ертең олимпиада курсында әрине жақсы білулеріңіз керек, комплексті қосылыстар, оны қазақша кешенді қосылыстар дейді, кешенді қосылыстардың құрылысын жақсы білулеріңіз керек, сонда сіздер өтесіздер координациялық сан туралы. Ол валенттілік дегенді білдірмейді. Сондықтан да бұны шатастырмаңыздар. Енді бірінші координациялық санды қалай анықтаймыз? Соны түсініп алайық. Координациялық сан деген ең жақын көрші орналасқан атомдардың саны, басқаша айтқанда. Давайте біз әр қайсы үшін тауып көрейік. Енді мен барынша сіздерге не түсінікті қылып сызуға тырысам, сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар. Давайте біз мына ортасында мен қызылмен бояп қойдым ғой. Соның координациялық санын есептейік. Оның координациялық санды қысқаша КС деп белгілейміз, координациялық сан. Оны табу үшін енді қараңыздар, мен бояп қойғанның байланысып тұрған жақын атомдарын табайық. Оған қайсы жақын? Міне мынау тұр, біреу, иә. Оған қайсы жақын тұрушы? Мынау тұр, екінші. Мынауымыз үшінші, мынауымыз төртінші, бесінші, и астындағы мен алтыншы. Прямой байланыс бар болып тұр. Сонда мынаның координациялық саны нешеге тең? Алтыға тең. Сұрақ бар ма, қалай шыққан? Сұрақ жоқ. Сұрақ жоқ. Давайте енді міне мынаны тауып көрейік. Мынаның координациялық саны нешеге тең? Міне мынауымыз біреу, иә. Мынауымыз не? Екеу. Үшеу. Төртеу. Бесеу. Алтау. Жетеу. Сегіз болу керек, иә, негізі. Вот. Сегіз, иә. Сегіз. Сонда мынаның координациялық саны алтыға тең, ал мынаның координациялық саны сегізге тең. Сегізге тең. Сұрақ бар ма, оқушылар? Ағай, бұлар ұбт-да келе ма? Жоқ, әріптестер, оқушылар, давайте тағы бір айтып кетейік. Бұл олимпиадаға дайындық курсы. Мен бірнеше рет айттым ғой. Бұл олимпиаданың тапсырмалары. Бұл ұбт-да кездеспейді. Егер сіздер ұбытыға дайындалатын болатсаңыздар, бұны көріп бастау тұрғынға жет жол. Мен жаңа айттым ғой, кім олимпиадаға қатысады, солар қатысын деп. Келесі, енді давайте мынаның координациялық санын тауып көрейік. Нешеу? Сіздер айтып көріңіздер, сосын бірге тексереміз. Төртеу ма? Төртеу, дұрыс айтасыздар. Төртеу, себебі мынау бірінші, мынау екінші, мынау үшінші, мынау төртінші. Ең жақын көршілері ғой. Сұрақ бар ма? Жоқ, әзірше. Координациялық сан түсінікті. Әрі қарай кеттік онда. Келесі, бұл тағы маңызды ұғым, бұл формулалық бірлік. Формула бірліктері. Бұл Z әрпімен белгіленеді, сіздерге көрініп тұр ма? Иә. Формула бірліктері бұл Z әрпімен белгіленеді. Енді қараңыздар, бұнда сәл ғана түсініп алу керек. Соны бір жақсылап түсініп алсаңыздар, әрі қарай бұл уже оңай. Енді формула бірліктерін бұл олимпиадада жиі сұрайды. Бұны жақсылап міндетті түрде түсініп алу қажет. Енді формула бірліктерін біз қалай табамыз? Ол үшін белгілі бір элементар тордың түйіндеріндегі бөлшектер қанша ұяшыққа тиесілі екенін түсініп алу керек. Давайте біз міне мынау қызылмен боялған элементар, давайте біз қайсы сіздерге түсінікті болу үшін қайсынан бастасам екен. Иә, давайте осыдан бастап көрейік. Осы ұяшық, осы бөлшегіміз неше ұяшыққа тиесілі? Ол үшін мен мынау ұяшықтарды нөмірлеуіміз керек. Мынауымыз бірінші ұяшығымыз, мынау ар жағында тұрған, давайте мен әр түсті алуға тырысайын, чтобы сіздерге түсінікті болу үшін. Мынау ар жағындағы тұрған төрт бұрышымыз екінші ұяшық, мынауымыз үшінші ұяшық, мынауымыз төртінші ұяшық. Көрініп отыр ма әйтеуір разница сіздерге? Мынауымыз бесінші ұяшық,
мынауымыз 6-шы ұяшық, мынауымыз 7-шы ұяшық, и ар жағында біреу тұр міне, мынау, о ар жағында мынау 8-шы ұяшық. Сонда міне, мынау ортасындағы нүктеміз бұл 8 ұяшыққа тиесілі. Түсінікті ма? Мхм. Давайте или міне, былай мен сіздерге оңай жолым. Мен жаңа сіздерге түсіндіп кеттім ғой. Мынаны егер мен мынаны боясам, бұл қайсына жатады? Түйінге жата ма, қырына жата ма, жағына жата ма, әлде ішіне жатады? Ұяшықтың ішінде орналасқан ба мынау, әлде төбесінде ма, түйінінде ма, әлде қырында ма, или жағында ма? Қай жағында орналасқан? Түйінінде. Түйінде. Түйінінде орналасқан. Егер де түйінінде орналасқан болса, біз оны всегда 8-ден 1 деп аламыз. Өйткені 8 ұяшыққа тиесілі болғандықтан, именно біз мынау элементар 1 ұяшықты алсақ, оның 8-ден 1 бөлігі ғана тиесілі деген сөз. Түсінді ма? Ал егер қырында орналасса, қырында орналасса, қыры деген егер де мына жерінде орналасса, мына жерінде орналасса, ол неге тиесілі деген сөз? 4-ден 1-не тиесілі деген сөз. Ал егер жағында орналасса, міне мынандай болады. Ол 2-ден 1-не тиесілі деген сөз. Ал егер ішінде орналасса, ол только біреуіне ғана тиесілі деген сөз. Түсінікті ма? Түсініксіз ба? Чөтті түсініксіз болып кетті. Давайте түсініксіз, е? Давайте онда нақты бір кристалдық тордың мысалында шығарып көрейік. Давайте біз нақты анау олимпиада есебін ашып көрейік. Сіздерге не көрініп тұр қазір? 9-шы сынып. Иә, республикалық кристаллохимия деп тұр, кристаллохимия. Енді қараңыздар, давайте осы есепті, именно біз бүкіліне жауап бермейміз, бұны как пока сабақ біткенше шығарып үйренетін боламыз. Бірақ енді міне именно несіне қарап шығарып көрейік. Бізге міне былай дейді. Бірінші сұрақта, Б затының бір бірлік ұяшығында қанша А және Б атомдар орналасқан, Г затында қанша дейді. Давайте біз бірінші Б затын тауып көрейік. Б затындағын тауып көрейік. Б затындағы бірінші Z қараңыздар. Күлгін түсті атомдар күлгін түсті деп отырғанымыз міне мыналар. Иә, мыналарымыз бұл А атомына тиесілі. Енді А-ны тауып көрейік ол үшін. Ол үшін біз не істейміз? Алардың санын санаймыз. Бізде қырында орналасқан алар қанша? Мынауымыз 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8. 8-і бізде неде орналасқан? Қырында орналасқан. А, төбесінде орналасқан, е? Түйінінде. Түсінікті ма түйінінде екені? Аха. 8-і бізде түйінінде орналасқан. Значит, 8-ді неге көбейтеміз? 8-ден 1-ге көбейтеміз. Өйткені түйінінде орналасса, оның 8-ден 1 бөлігі ғана тиесілі деген сөз. Ал енді оған қосамыз, мынау қай жағында орналасқан? Мыналарымыз. Давайте енді мен оны басқа түспен алайын. Қандай түспен алсам екен? Көк, ой, мынау өзі де көк қой. Давайте сары түспен алайын. Міне, мыналарымыз неге орналасқан мынауымыз? Әттестер, жағы ма? Жағында орналасқан. Солай емес па? Жағында орналасқан. Yeah. Яғни, бір жағында орналасса, значит, ол тек қана неге тиесілі? Екі ұяшыққа тиесілі. Яғни қарасаңыздар, міне мысалы мынада қабырға деген сөз ғой, жағы деген сөз. Егер мына жерде орналасса, бұл ар жағындағы орналасқанға және бер жағындағы орналасқанға тиесілі. Тек екі ұяшыққа тиесілі деген сөз. Түсінікті ма? Енді жағында орналасқандардың саны нешеу? Міне 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу және 6-ау. Значит, не болады? 6-дан. Давайте мен қызыл түске. 2-ден 1 көбейту не болады? 6 болады. Сонда общий қосындысы мынау 1-ді береді, мынау 3-ті береді. Сонда нешеге тең екен общий? 4. Сұрақ бар ма? Түсінікті болып отыр ма? Түсініксіз бе? Түсінікті ма? Әлде тағы біреуін көреміз бе? Тағы біреуін көрсете саласыз ба? Давай, тағы біреуін көрейік қазір. Қазір мен әртүрлі есептерді қарап жатырмын, чтобы сіздерге тауып алу үшін. Мында енді, чтобы толық түсініп кету үшін, еще суреттің де анық болғаны дұрыс барынша. Міне мынау көрініп тұр ма сіздерге? Иә. Давайте, енді осыны істеп көрейік. Бұл бізде натрий хлоридінікі дейді. Натрий хлоридіндегі мынау уже 11-ші есеп. 11-ші сыныптың олимпиада есебі облыста келген. Ұяшықта әдетте ұяшық параметрін не дейді?
формула бірліктерін Z-ті табыңыздар дейді. В общем, Z-ті табу керек. Давайте Z-ті табу үшін бірінші, бізде міне мынау ақты біз натрий деп алайық. Натрийді табатын болсақ, міне мынауымыз бізде 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, неше болды? 8 болды, иә? 8 болды. Значит, 8 көбейту не болады? 8-ден 1 болады. Қосу. Ал енді мыналар қай жағында орналасқан? Жағында. Жағында орналасқан. Олардың саны всегда жағында орналасса неше болады? 6-ау. 6-ау болады. Көбейту не болады? 2-ден 1. 2-ден 1 болады, дұрыс айтасыздар. Сонда 2-ден 1 тең не болады? Қысқарып кетеді. Нау мен нау қысқарады, 1 болады, нау мен нау қысқарады, 3 болады, сонда 3-ке 1-ді қоссаңыздар. 4 болады. Сонда Z натрий үшін Z-тің мәні не дейді? 4-ке тең. Ал енді хлор үшін есептеп көрейік, Z-ті хлор үшін. Енді хлор үшін не істейміз? Бізде хлор неде орналасқан? Міне нау қырларында орналасқан. Давайте мен басқа түс алайын оған хлор үшін. Қандай түс алсам екен? Давайте мына бір түсті алып көрейін, көрінетін болса. Мынау қырларында орналасқан. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8, 9, 10, 11, 12. Сонда 12-сі қырларында орналасқан. Егер қырларында орналасса, оның нешеге тиесілі? 4-ке тиесілі. Өйткені қырында орналасса, ол 4 ұяшыққа тиесілі, төбесінде орналасса, 8 ұяшыққа тиесілі, жағында орналасса, 2 ұяшыққа тиесілі. Түсінді ма? Қосу. Енді бізде еще қақ ортасында не бар? Бір хлор бар. Енді ол ішінде, ұяшықтың ішінде тұрғандықтан, ол целиком только сол ұяшыққа ғана тиесілі. Сондықтан просто 1 деп жаза саламыз. Енді мынау 4 пен 12 3-ке қысқарады. 1-ді қоссақ неше шығады? 4 болады. 4 шығады. Сонда бізде натрий мен хлор ішінде 4-4-теуден екен. Түсінді ма? Енді түсіндім. Сұрақ бар ма, қалай анықталады? Жоқ. Сұрақ жоқ. Давайте жаңағы презентациямызға онда қайта оралайық. Презентациямыз жалып қалған сияқты, иә? Сонда әрқайсысы үш бойынша береді ғой, мынау мынандай зат, мынау мынандай зат деп. Есептің шартында міндетті түрде береді. Қазір біз есептің шартымен қалай беріледі, оның бәрімен жақсылап танысатын боламыз. Пока біз әрбір ұғымдарды жеке-жеке анықтап түсініп алайық деп жатырмыз. Пока сұрақтарыңыз бар ма солар бойынша? Жоқ. Пока осы өткендер бойынша сұрақ жоқ, иә? Давайте тағы бір-екеуін істеп көрейік. Мысалы міне мында анық көрінеді екен, давайте мынаны істеп көрейік. Мынауымыз біріншісі үшін мынау қызылдардың саны нешеге тең? Бірінші үшін Z-тің мәні нешеге тең? 8. Иә, 8 көбейту не болады? 8-ден 1. 8-ден 1, сонда тең 1 шығады. Солай емес пе? Иә. Дальше. Енді мында екіншісін табайық енді. 8 көбейту 8-ден 1, қосу 1 болады. Өйткені мынау көк, мынау ішінде тұрған көк, ол целиком ұяшықтың ішінде тұр ғой. Сондықтан ол целиком соған тиесілі болады. Сонда 8-ден 1 тең не болады? 2 болады. Ал енді мынаны кім тауып көрейді? Мында Z-ті 8 көбейту не болады? 8-ден 1. Иә, қосу. Қосылған. Так, жақтарда тұр ма мынау, иә? Жағында. Иә, жақтарда тұр, иә, мынауымыз. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу. В общем, постепенно сіздер естеріңізде сақталасыздар. Егер жақтарда тұрса нешеу болады? 6-ау болады. Ал егер де неде болса, төбеде тұрса 8 болады, ал қырларында тұрса всегда 12 болады. Всегда тұрақты қой олар. Сонда 6-ау көбейту не болады? 2-ден 1 болады. Дұрыс айтасыз. Сонда мынауымыз 1-ді береді, мынауымыз 3-ті береді. Қосындысы не береді? 4 болады. 4 болады. Сұрақ бар ма? Сұрақ жоқ. Енді анықтау түсінікті ма? Аха, түсініп отырмыз. Түсінікті. Енді келесі назар аударатын нәрсеміз, бұл әрине кристалдық тағы бір, бізде кристалдық тордың сипаттамасы, бұл әрине сіздер жақсы білулеріңіз керек, кристалдық тордың тығыздығы. Енді кристалдық тордың тығыздығы дегеніміз вообще не? Тығыздық дегеніміз өздеріңіз жақсы білесіздер не? Масса бөлінген көлем. Оны физика курсынан төменгі сыныптардан бері жақсы білесіздер. Масса бөлінген көлем.
Ал енді масса дегеніміз не? Масса дегеніміз ол белгілі бір заттың немесе бөлшектің малярлық массасын зат мөлшеріне көбейткендегі шама. Солай емес пе? Мысалы бізге кез келген натрий хлоридінің массасын тап десе, ол кезде біз зат мөлшері берілсе, зат мөлшерін малярлық массасына көбейтеміз ғой, сол арқылы оның массасын шығарамыз. Солай емес пе? Дәл солай егерде бізге белгілі бір ет қоспаның көлемін тап десе, ол кезде біз олардағы бөлшектердің зат мөлшерін көлемдеріне, мольдік көлемі, ВМ деген мольдік көлеміне көбейтсек, ол кезде не болады? Сол қоспаның көлемі шығады. Көлемі. Сол заттың көлемі шығады. Солай емес па? Енді мына жердегі зат мөлшерлер екеуінде де, астында да, үстінде де бірдей болғандықтан, оны не істеуге болады? Қысқартуға болады. Сонда масса бөлшек тең не болады? Малярлық масса бөлшекті мольдік көлемге бөлеміз. Ал енді мольдік көлем дегеніміз не? Енді біз енді кристалдық торды қарастырып жатырмыз ғой. Бұнда оқушылар ойлап қалмаңыздар, ВМ деген ол 22 де 4-ке тең екен деп. Олай емес. 22 де 4 дегеніңіз ол қалыпты жағдайда кез келген газдың алатын көлемі. Ал біз кристалдық тор дегеніміз ол қатты заттар туралы айтып жатырмыз жаңадан бері. Натрий хлориді сияқты, немесе литий, натрий сияқты металдар туралы айтып жатырмыз. Сондықтан да біз бұл жерге 22 де 4-ті қоймаймыз. Яғни бұл кристалдық тордың көлемі. Ал енді кристалдық тордың көлемін қалай есептеуге болады? Кристалдық тордың көлемін есептеуге болады элементар ұяшықтардың жалпы егер де біз белгілі бір элементар ұяшық мысалы куб болатын болса, біз белгілі бір элементар ұяшықтың көлемін білсек және ұяшықтардың санын білсек, сол екеуін көбейтсек, ол кезде ұяшықтың полный кристалдық тордың көлемі шығады. Міне мынау соны көбейтінісін көрсетеді. Ал енді бұл жерде x деп отырғанымыз бұл ұяшықтардың саны. Ал ұяшықтардың саны қалай анықталады? Ол үшін біз Авогадро тұрақтысын неге бөлеміз? Z-ке бөлеміз. Ал енді бағана ғана біз Z-ті табуды не істедік? Үйрендік. Бұл формула бірліктер саны. Формула бірліктері. Түсінді ма? Сонда, всегда, сонда міне мынау формуланы қазір мен қоршап қояйын. Мынау формуланы сіздер өздеріңізге жазып алыңыздар. Сөйтіп оқушыларыңызға түсіндіріп берулеріңіз керек. Немесе оқушыларыңыз жатқа білу керек. В целом, олимпиададағы почти барлық дерлік кристаллогидратқа байланысты есептер, кристалдық торға байланысты есептер осы формулаға негізделген. Скрин жасап ала қойыңыздар. Жасадық па? Ой. Оқушылар, давайте бізде 5 минут уақыт қалды, қазір қайтадан завершитті басып, қайтадан ары қарай жалғастырамыз. Нақты есептерге кіріспес бұрын сұрақтарыңыз бар ма? Сіздер негізінен бірнеше ұғымдармен танысып шықтық. Сіздермен бірге бірінші бұл негізгі формуламыз, тығыздыққа байланысты. Екінші формула бірліктері Z-ті қалай табу түсінікті ғой, егер түйінде орналасса 8-ден 1 деп айтып, қырында орналасса 4-ден 1, жағында орналасса 2-ден 1, ал ішінде орналасса только 1 болады. Яғни өзіне қосып кете береміз. Одан кейін координациялық санды қалай есептеу түсінікті ғой, ең жақын көршілерін есептейміз. Одан кейін кристалдық тордың түрлері негізі осы мектеп бағдарламасында үшеуі келеді. Одан кейін давайте на всякий пожар міне мынанта скрин жасап ала қойыңыздаршы. Міне мынау кристалдық тордың негізгі үш түрі мектеп бағдарламасында кездесетін. Кубтық көлемді орталықтанған жаңа сілтілік металдар дедік, кубтық бүйірлі орталықтанған бұларда ОБТ-да да сіздерде келеді. Скрин жасап алдық па? Сұрақ бар ма осы момент, осы түсіндірілген теориялық мәліметтер бойынша? Ағай, сонда бұл түсіндіріліп жатқан заттардың бәрі не мағына берік, сонда не үшін керек ол? Бұның барлығы сіздерге олимпиада есебін шығару үшін керек. Қазір біз әрқайсысын жеке-жеке тауып үйрендік қой, қазір бұл алған білімімізді олимпиадада қолданып үйренетін боламыз. Олимпиада есебін. Ал ол өмірде қалай қолданылады? Өмірде қалай қолданылады? Аха. Енді қараңыздар, бұл енді кристаллохимияда қолданады. Сіздер ертең университетте немесе белгілі бір мысалы табиғатта айналада мысалы әртүрлі нелер бар ғой, минералдар нелерді зерттеуде немесе әртүрлі кристалдардың формуласын әртүрлі нелер алуда бұл қолданылады. Бірақ құрметті әріптестер, оқушылар, егер сіздер просто ОБТ-ға дайындыққа келіп отырсаңыздар, бұл бұндай терең кристаллохимияны білудің қажеті жоқ сіздерге. Бұл олимпиадаға бағытталған 10 мен 11-ші 9-ші сыныптардың облыстық республикалық кезеңінде. Бірақ по-любому университетте келеді дедіңіз ғой. Тогда это нормально. Иә, университетте бұл обязательно болады. Но бірақ егер де сіздер өндірістік бағытта болсаңыздар. А.
фармацевт па? Өндірістік деген мысалы, ну, әртүрлі. Өндірістік өңдеу технологиясы деген бар, органикалық заттар өңдеу технологиясы, биорганикалық заттар өңдеу технологиясы деген. Басқа сұрақ жоқ па? Так, вроде жоқ. Давайте онда камен завершитті басайын, қайтадан қосылыңыздар, әрі қарай енді осыған байланысты есеп шығарамыз.